Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Құдайберген Елтайұлы. Бүгін біздер қазақ ютубында болмаған, орыс ютубында вообще жоқ бір челленджді ойлап тапқан болатынбыз және соны реализовать етуге тырысатын боламыз, достар. Барынша лайк, комментті басып қойыңыздар, достар. Просто видеоның басында сұрап қалайын, видеоның соңында никак сұрамайтын боламын, достар. Все, лайк, коммент басыңыздар. Рахмет сіздерге, кім басқан болса. Туф, мен бір жеңетін сезіп тұрған секілдімін, достар. Бір жеңіс дегендерді сезіп тұрған сияқтымын, бір иіске. А, күшті, күшті иісі, ойбай ай, не деген күшті иіс мынау, құдайым ау. Так, достар, М40 бар. Қараңыздар, енді М40 пен біз бір адамды өлтіруіміз керек. Опа! А, міне, опа! Ой, әкең жақсы баласы, бері кел. Ой, әке. Бақа, бақа, бақ, бақ, басың неге жалпақ? Темір телпек көп кием, содан басым. Ой, жарайсың, жақсы бала екен мынау. Өзі беріле салды бізге. Ұрмаңдаршы, деді ау деймін. Сондықтан мен оның лутын забирать етемін өзіме. Ол лутында СВД бар екен. Достар, осы СВД мен енді тағы да бір килл жасауымыз керек. М40-ты қолдануға болмайды. Жалпақ. Бақа, бақа, бақ, бақ, бұтың неге талтақ? Су бетінде көп жүзіп, бұтым содан талтақ. Бақа, бақа, бақ, бақ, көзің неге Так, тостақ? артымда, артымда, артымда адамдар бар менің. Артымда адамдар бар, атысып жатыр. Мен олардың қазір қырылғанына мешать етуім керек. Көрінгенге көп қарап, көзім содан тостақ. Атпаймын, көздеп атпаймын, никак көздеп атпаймын, өйткені кете берсін, мен басқа жағынан бір күтіп алуға тырысамын. Неге кішкентай? Ей, о да сенің жағаң болмас. Ал, давайте, достар, рисковать етейік. Бір рет атамыз, болды, болды, керегі жоқ, достар. 60 хпсы нормально сол. Қара тұрыңыздар, достар, енді қулықпен алып көретін боламыз. Ciao bambino! Bra ba be ba bra ba bra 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 brim bran ran ran ba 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 ba. Ай, бекер, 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 братишка. Бекер жүгірдің менің артымнан. Ей, ей, жоқ, хп, хп, жоқ. Уф, достар. Офигеть. Қанша хп қалғанын көрдіңіздер ма, ё-моё. Менің чувствительностьім көбейіп кеткен, сондықтан мен вообще көздей алмай отырдым жаңа. Ё. Түф, мынаның ішінен дробашты алсақ, бір жап жақсы болып кететін еді, өте маған ұнап кететін еді. Енді СВД-ның срогы өтті, так что біз СВД-ға пока дейміз де, дробашқа привет деп қарсы алатын боламыз, достар. Енді дробашпен адам іздеуге көшейік, достар. Барынша адамды тауып, соны өлтіруге тырысуымыз керек, әйтпесе бізде просто челленджіміз құлайды, достар. Мен уже оны екінші рет түсіріп жатырмын. Анау тұрған сары бірдеменің көрсетуі бойынша адам мына жерде жатыр екен. А, міне, мінекей, достар. Мен аның үстіне мініп алған АФК. АФК секілді, достар. Я АФК. Мә саған, мә саған, достар, болды ғой, болды. Ё-моё, мынада оружие жоқ қой. Жарайды, достар, М60 аламыз. М60 аламыз, не дегенмен алысқа атады. Ё-моё, достар, мынау просто крыса екен ғой. Соның үстіне жатып алып, зона келем дегенше. Тірі адам жетеу ақ қалды, достар. Түсінесіздер ме, жеті адам ғана. О, міне. О, пацан жүгіріп бара жатыр, достар, мынаны қараңыздар. Бочка, мынаны қараңыздар, бочка. У, бері кел. Ей, мынау неге атылмай жатыр, ей? Қараңыздар, достар. Ең бастысы, Free Fire'да қулық екенін жаттап алыңыздар, достар. Просто миларыңызға тоқып алыңыздар. Қараңыздар, дәлелдеймін мен соны. Так. Опа, опа. Ей, ей, ей. ХП аз, хп аз. Так, тағы. Айнал. Айн. У! Достар, көрдіңіздер ме? Просто қулық барлығын решать етеді. Проблемаңыз болса, қулыққа жүгіңіз. Просто все ғой, все на изи. Надо енді бір автомат алу керек. Ей, маған атпаңдар, ешқайсың атпаңдар, достар. Олар маған өздерінше шабуыл жасап жатыр, достар. Топ 5 адам ғана қалды. Ё-моё, өз өзіме сенер емеспін, просто осы челленджді орындап отқаныма. Достар, просто бағанадан бері 14 па минут құртып, сол надоелым шығып кеткен. Мына челлендж соңғы рет түсіріп көрейін деген, соңғысында шығып жатқанда просто таң қалып тұрмын, достар. Қазір көз тиіп өліп қалмасам болғаны әйтеуір. Оның іште адам бар екен. Опа, привет. О, стена как раз маған біреу. Рахмет, М40 алып аламын, достар. Тез тез барлығын тез істеуіміз керек, әйтпесе просто максимально тез істемесек, өлеміз де, жатамыз да, қатамыз да қаламыз, достар. Жатып қатып қаламыз. Тез тез асықпай жүгірсе, ё-моё. Тез тез асықпай жүгіру дегендер түсінбейді бұл Free Fire бар ғой, иә. Мынау не адам? Ой, мынау адам ғой. Ой, мен бір ескерткіш па десем. Так, достар, онда біз ана екеуі қырылған ба? Изи ғой. Уф, кайф, достар. Просто сіздерге рахмет осы видеоны көргендеріңізге. Мен осымен видеоны аяқтаймын. Амандықта жүздескенше. Осы жылда вообще күшті бір эмоция алдым, достар. Всем пока, всем удачи.